Астана медицина университетінде оқу ақысы қымбаттады. Бұған ата-аналар наразы. Бағаның көтерілуі негізсіз дейді. Бұл соңғы 5 жылдағы ең үлкен өсім. Қазір елімізде жоғарғы оқу орындарында ақылы білім алудың орташа құны 500 мың теңгеден басталып, 2 миллион теңгеге дейін барады. Ал жауапты министрлік бұдан хабардар ма? Әріптес Мақпота Базарбай тарқатып айтады. Тісімде туған емес, сол тісті емдейтін дәрігер болу да арзан емес қазір. 6 жыл бойы миллиондар төлеп оқитындар үшін баға көтерілді. Енді стоматолог болу үшін жылына 2 миллион теңгеге жуық ақша керек. Құжат тапсыруға келген талапкер мен ата-аналар мұндай баған естіп абдырап қалған. Талабы таудай талай жас, тарғалтадан керек соманы таппай, тау шағылып кетіп жатыр. Басында 1 250 000 болған стоматология. Бастап сарайында отырмыз, 1 900 000 болып кетті биылғы жылы. 1 900 000 деген өте қымбат қой. Қазіргі уақытта ол өте қымбат. Почти 2 миллион, например. 1 900 000 стоматология. Соған таңғалып тұрмыз өзіміз, қымбат. Неге сонша қымбат? Асфендердің өзі 1 400 000. Дәрігер қылғымыз келеді ғой. Мен өзім де дәрігермін. Балаларыма дәрігер болса, енді әрине ол қымбат. Қиын болады ол әрбір ата-анаға. Дұрыс емес деп ойлаймын. Көтерген олай. Ата-аналардың айтуынша, былтыр бірінші курс студенттер үшін баға басқаша болған. Қазіргі өзгерісті енді түсіне алар емес. Ал жоғарғы оқу орнының бізге берген жауабы бәрі ережеге сай. Бағаның көтерілуі нарық талабы деп отыр. Ақылы негіздегі студенттердің бұрын қолданыста болған оқу ақысы университет шығындарын өтемейді. 2021 жылдан бері мемлекеттік гранттардың құны бірінші, екінші курсқа 1 миллион 1 мың теңге, үшінші, төртінші, бесінші, алтыншы және жетінші курсқа 609 мың теңге. 2018 жылдан бері бұл баға мемлекет тарапынан мүлдем өскен жоқ. Ал студенттердің басым көпшілігі осы санатқа жатады. Ал негізінен гранттағы бұл студенттердің білім алу құны жылына 2 миллион теңгеге жақындайды. Бірінші курс студенттері үшін оқу құны 1 миллион 900 мың деп бекітілген. Екінші курс студенттері 1 миллион 375 мың. Ал қалған 4 жыл 1 миллион 100 мың теңгеден төлейді. Жауапты ведомство өкілінің айтуынша, білім ордасы өзін өзі қаржылай қамтамасыз етеді. Материалдық техникалық жабдықтар қымбаттағандықтан оқу ақысында көтеруге мәжбүр. Бірінші курс үшін баға белгілі бір стандарттармен есептелмейді. Оны директорлар кеңесі шешеді дейді. Ол ешқандай заңға қарсы емес. Оқу ақысын 10%-ке дейін өтіріледі. Инфляция нарыққа байланысты. Тағы да бірінші курсқа ғана емес, ол тағы басқа курстарға барлық курстардың көтеріледі. Көтере алады, егер ол келесі шартта көрсетілген болса. Министрліктің ақпаратынша бағаның көтерілу қалыпты жағдай. Тіпті бұл айтарлықтай мәселе емес дейді. Ал Астана медицина университетінің білім құны басқа оқу орындарынан неге жоғары деген сауалымызға келетін талапкерлердің аздығынан деп жауап берді. Айтуларынша баға түспейді. Керісінше жыл сайын 10%-ке қымбаттайды. Ақбота Базарбай, Олег Федоров, Астана Таймс.